Черногория елінде демалып, елге қайтып келе жатқан 24 қазақстандық Украинада 2 тәулік кідірді. Киев әуежайындағы лайнер туристерді күтпестен Астана мен Алматы қаласына ұшып кеткен. Жағдайдың мән-жайын тілшіміз толығырақ айтып берсін. Демалысты Черногорияда өткізген отандастарымыз елге оралмас бұрын Украина елінде де қыдырып үлгерді. Әнуарбек Байкешевке достары Балқан түбегіндегі елге барып қайту туралы кеңес берген. Оған құлақ асқанына еш өкінбеген. Оңтүстік шығыс Еуропадағы елдің көз тартарлық көрінісімен жылы теңізі оған жағыпты. Алайда елге кейін қайтарда Черногория әуежайында ұшақ жарты сағатқа кідіреді. Сол себепті Украинадан ұшатын лайнерге үлгере алмаған. Произошла задержка. Ұшақ Черногорияның Тиват қаласындағы әуежайдан кешігіп ұшты. Киевке келгенде транзиттік лайнерлер Астана мен Алматы қалаларына бізсіз ұшып кеткенін бір білдік. Немножко обида. Аздаған өкініш бар. Әуе компаниялары өзара келісіп 15 минутқа кідіре тұру керек еді. Біз қолға қарай жүгіргенде ұшақ әлі әуежай алаңында тұрған. Осылайша жолаушылар Астана мен Алматы қаласына бағытталған лайнер бортына үлгермеді. Кейін белгілі болғандай, әуе тасымалдаушы компаниялар кестедегі кідірістің орнын толтыру жөнінде өзара келіспеген. Туристер Украинадағы Қазақстан елшілігіне хабарласып, мәселені шешуді сұрады. Возникла реальная угроза. Олар Борисполь әуежайында кідіріп қалды. Бұл туралы тек кеше біліп, елшілік азаматтарымыздың қолайсыз жағдайға тап болғанынан хабардар болды. Дереу жағдайды дұрыстау туралы шешім қабылданды. Саяхатшылар уақытты тиімді өткізу үшін Киев қаласын аралап, ел астанасының көрікті жерлерімен танысты. Туристердің айтуынша, күтпеген жағдай олардың саяхатына кедергі келтірмепті. Керісінше, есте қаларлық сәт көбейді. Мейірлан Алтынбек, Анна Панащук, Михаил Мищенко, Киев, Украина, арнайы хабар 24 үшін.